Алдымызда Торайғыров көшесі, Дина Нұрпейісова 33-ші үй, мансард үйіміз сатылымда, дәл жанында балабақша, және де 212-ші мектеп жақын. Мына жақ бөлігімізде океан, аула толық қоршалған, жап-жасыл болып тұр, ағаштары егілген, есік алдына стяжка құйылған. Үйіміз 2010-да күйделген қыштан салынған. Есік алды көрінісі. Мына жақ бөлігімізде гараж, және де сыртқа әжетхана, тауық қор. Бір-екі бас мал ұстаймын десеңіздер, оғанда орын қалдырған. Бау-бақша егетін орындарыңыз, жеміс ағаштары барлығы шығып тұр. Қазан ошақ асатын жері, және де баня, жаздық ас бөлмесі барлығы бар. Дайын үй, котельный. Енді үйдің ішкі көрінісіне ары өтсек. Үйіміздің кіреберісі, осы аяқ киім шешетін орны. Мына жақ бөлігімізде де киім шешетін орны бар. Оң жақ бөлігімізде үйіміздің қонақ бөлмесі. Осы стенка қалған жиһаздар келісім бойынша. Кондиционері бар. Және де мына жақ бөлігімізде бір жатын бөлме. Ас бөлмесі кең, жарық. Ас бөлмесінде кухня гарнитур қалады. Жуыну бөлмесі мен әжетханасы бар. Едені паркет. Толықтай кафельденген. Екінші қабаттың көрінісі. 3 жатын бөлме бар. Бірінші жатын бөлмесі. Екінші жатын бөлме. Және де мына жақ бөлігімізде 3-ші жатын бөлме. Басқа да сұрақтар жөнінен хабарласыңыздар.